endi hozir burungi bizning жылдамдык жок. Баягы 25 жок. 10 avrat. Бизге жылдамдыктын кери жок, жайып шет отурсак, жарап жатырсың. Бул бурун жылдам жок деген мына денсаулыкка, жашка байланыштуу бекен жок? Endi Күйдө her narsa kafe. Озбайтын нәрсе жоқ дейді. Сондықтан ол адамның жылдамдығы азаяды. Қанша деген мына жүрісімізде физикалык па жок бир ойда бабына келип Ойда солай кетеді. Ойда солай. Ойда кетет. Физика. Кенендегі айтты. 60 пен 70-ке келгенде кез болдым, елчек қаш күнем келем. Бекар айтқан жоқ. Шекара айтқан жоқ, иә. Siz neçemiz? 78 Sizde daha 70. 7 yaşlı kesiniz. yıl. Ben 77, siz 70 oldu. Çay отырамыз ба дастарханга? Пожалуйста. Ондай немене тұрмыз. Ақсал айтқан сонда барамыз. Сен айтқан көліктің аламыз өзі, көлік қайда айтты. Kevmet. Мына қазір күй тартыс десе концертте экранда тартқан кезде бір сценариймен тартады ғой. Бір күйді бастап екіншісіне зат қойып тастап. Бұл күй тартыстың мәні басқаша еді. Енді үшеуіңіз мына елдің үш өңірден келіп отырсыздар. Үш өңірдің өзінің күй дәстүрі бар. Үшеуіңіз енді жүзбе-жүз танысып жатсыздар. Үшеуіңізде күй тартыс болса қалай болар еді? Маған сол қызық болды. Үшеуміз тоқтай тұр. Үшеуміз енді бір қалыпқа, бір күйді келтіре алмаймыз оны. Шыны керек. Өйткені біз оны оқып жатқанымыз жоқ, бізде тәрбиелеп жатқан жоқпыз. Сондықтан біз енді әр өзіміздің өңіріміздің күйін тартып береді. Özümüzün kıyımız tartsamız ya. Солай да бұл мен түсінгенім баяғыдағы күй тартыс деген бір мағыналық тартыс еді. Бір-біріне күймен әңгіме Bunu айтып, aytıp. ішіндегісін күймен жекті. Сіздердің тартыс солай болатын шығар. Әркім Солай. дәстүрімен тартасыз. Дәстүрі өзі өңіріміздіктің. Erkimden ana karakteri, neleri beri, ana güskün orada menen, orada baylanıştı. Sosun varılan su kışkentay günü töylesi üstü, yani ortası sonda güçse solay oluşat. Bizim ortamız, kıyışı aynı oldu. Solay öğrendik. Енді қазір үлкейгеннен кейін ән сала қояды. Сол домбыра, бұлағын домбыраны ұстаймыз, тартамыз. Мына әуелде күйшілер қазір күй атасы Құрманғазы, күй анасы Диназы шығарып қойды ғой. Негізі күй атасы Байжұма. Байжұма деп әуелде әрбір күйші Құрманғазы да Дәулеткерейді. Байжұма деп күйші бар. Байжұмаға табынып Байжұма деп күйші бар.
ана студияға барғанда кейде айтады, фонограммаға жазасыз, отыра беріңіз дейді. Мен айтамын, әй, тірі тұрмыз ғой, фонограмманы неге жазасыз. Оларға уақыт тұту керек. мына енді жаңа күй сайыс емес деп сол күй сайыс емес, бұл тартыс дегеніміз менің ойымша тек сайыс ғой емес, бұл кеңес қой әлі де. Ішіндегі адам осы күймен жеткізеді, оны қарсы жағы өзі түсініп, оған айтарын өзінің күймен жеткізеді дегендей. Сіздер үшеуіңіз мына Қазақстанның үш бұрышынан келіп отырсыздар. Үшеуіңіз үлкен үш күйшілік мектептің күйшілік дәстүрдің өкілісіздер. Сіздер бағана айтқандай Дала консерваториясының нағыз үш тірегісіздер діңгегі. Қала консерваториясы қалай оқитынын біз білеміз енді. Оның жүйесі бар, бәріне ортақ. Үшеуіңіз үш өңірден шығып жатсыздар. Дала консерваториясының күйшілері қайдан шығады екен? Сіздер ұстаздарыңыз кім? Қайдан, кімнен, қалай үйрендіңіздер? Соны білсек. Ұстаз дегенде, ұстаз болғанда біздің Жетісудың мектебінің мына Мергенбай мектебі деген бар. Жетісу кітабында Жетісу күйлері. Сол кісінің балалары өзі күйші болған түгел. Содан сарқыла әкелеріміз үйретті ғой біздің. Мені ең алғаш құлақ күйін келтіріп, домбыраға үйреткен 5 жасымдан. Темірхан деген әкемнің ағасы. Ол кісі кішкентай бұрау кетіп біресе әйтпесе күйден кішкентай жаңылса, әй тоқта деп қайтадан былай болады деп. Сол кісі бастап үйреткен. Содан ары қарай үйрене бастағаннан мен келгеннен кейін іліп алуға келдік, іліп алуға. Мысалы көкпарды іліп аласың чекілді. Содан деп менің жаңағы екі күйімде де 8 жасымда тартқан күйлер сол. Әлі ұмытқам жоқ мен. Ұмытпаймын әлі. 8 жасымда тартқан күйлерім бар. Содан жалғастырып, бұл адамға берген дарын ата-бабаның келе жатқан. Мұны бәрі егер тастаса домбырашы болып кетсе, бәрі домбырашы болып кетпеймін, бірақ адамның өзінің берген, Құдайдың берген қабілеті бар. Әр нәрсеге. Соны енді біздің әрбірден соң өзіміздің ата-бабадан келетін дәстүріміз, күйшілік өнеріміз. Оны жалғастырмаққа біз неміне. Сонда оқып қана болып оқымағандар далада қалып ондай болды кезінде. Оқымаған қағазым жоқ болса сен болмайды. Болды. Сондықтан біз сол кезде өткіздік басымыздан. Бірақ жаңағы ол кезде кәрелер көп. Ей, кел, домбыра тартып бер дейді. Жаңағы тартып береміз. Домбыраны шертіп береміз. Сонда ой жақсы болды, міне тыңдадық деп көзбе-көз сол кезде сол кісілердің сынағынан өттік. Сондықтан бұл өзіңе дарыған, атаңнан не, нағашыңнан сондай жұғатын нәрсе бұл бекер емес. Құрып келесіп мен бәлемін деуге аулақпыз. Сондықтан сол кісілердің үйреткен тәртібі бойынша, үйреткен жолы бойынша келе жатқан жағымыз басы қазір өзіміз. Өзіңіз айтып отқан Жетісу мектебінің үлкен тұлғасы Мергенбай сіздің туған атаңыз, е? Атам туған. Мен немересім. Сонда сіз немере күйшісіз. Жалап білесіз. Дәстүрмен келе жатқан. Қалай деп өтейін, біздер енді батыс. Оның үстінде біз Россияның территориясында өстік. Әкеміз мал доғдары. Бірақ мына тесік тамақ сабыр дегенді білетін білесіздер, Мұқатов. Менің әкем екеуі бір өскен, екеуі домбырашы, біріне бірі қатысып тұрады. Сосын бір семьямызбен үлкен ағам да домбырашы, әкем, мен, апам тартты, бірақ енді ол кезде мына қыз балаға домбыра тарту былай деп қойды. Осы күнде қыз балаларды ер адаммен бірге ол кезде әдепсіздік кейіп оларға не деп солай. Сол бірақ біз енді батыстың күйшісіміз, былай айтқанда. Батыстың Құрманғазы, Нәулеткерей, Дина әжеміз, сол Түркеш, Абыл, сол күйшілердің күйлерін тартамыз. Алғаш әкеңізден үйрендіңіз сонда? Әкемізден үйрендім, үйші түгелімен бізде домбырашы болсын. Апамдар ол кезде қыз балаларға домбыра ұстап ұяттап, апамдар қатер берсең, мына жер олай емес. Деп ауызбен айтып береді, біз өлеміз. Кетіп қалса қате, біліп отырады. Соңынан ол мына қыз балаларға домбыра ұстауға болатын болған. Ол кезде біздің бала кезімізде сол қыз балалар біліп отырса да домбыра ұстап, жұрттың көзінше тартылмайды. Болмайды дегенде. Соңынан мына концертке шығу сахнада солай болып басталды. Жақсы болды қазір. Қыз балаларды ер адаммен тең. Енді біздер сол семьямызда оқыған ештеңеміз жоқ.
менің оқуым спорт. Мында біздің республика спорт комитеті тренинг методист центр олимпийский резерв жұмыс істедім. Ана елімізді спортты басқардым, облыста да қалада да. Соны пенсиядан демалдым. Солай. Ноуты білмеймін. Мынау үлкен кісі сияқты бәрі. Құлақ. Вот аны білмейміз. Біздер Россияда өскенменен далада өстік бәрі. Біздің мектеп қазақ мектебі болды. Бірінші жылы түгелде 100% қазақ. Мына Хрущев келіп бастық болып келгенде қазақ мектептерін жауып, мен 8-ші класты жақта бітіріп, 17 баладан 910-ды орыс оқуға районный центрге кеттім. Қазақ мектебін жауып тастап, сол кәдімгі Накарню, былай айтқанда қиды. Қазақтың өнерін, домбыра бәрі, концертті солды қойды Россияда. Мен содан Оралға кетіп қызым. Апам Оралда болып, Оралға кетіп, сосын енді Алматы, Оралға барып, 2 курстар жүріп. Мына күй деген, домбыра деген адамға бір күш береді. Сосын домбыраны тауыртпасаң, бір солай күн аурасы да, настроение болмайды. Кейде бір домбыра болмай қалатын күндер болады, бір жаққа шығып кетесің, 5-6 күнге. Сол домбыраны сағынасың. Енді мына мен өзім еще шебер болдым. Мен 17-ші жылда жасаған домбыра, мына Муса Айдиліктер, солар менің бірінші домбыра соғырымды учителім. Енді әкем кішкенде былай нетті де, оңдатты, специально жасаған жоқ. Муса Айдилікті кәдімгі спортта жұмыста жүріп, мастерскойына барып үйреніп жүрдім. Содан солармен бірге кеттім, домбырашы болдым. Домбыра жасаушы болдым. Өздеріңізден кейінгі буын күйшілерді ма? Бауырларыңызды, інілеріңізді радиодан тыңдағанда, болмаса жалпы тыңдаған кезде қолдан үйренген ба, құймақ-құлақпен әлде нотамен үйренген ба, бірден ажыратасыздар ма тыңдап? Әрине. Білмеппіз. Қалай біледі сол қызық болып тұр? Оны жаңағы иірімдерін түзеп өтіп кетеді да, ана шұңқырды қарамайды. Нота болғанда? Иә. Қарғып кетеді ары қарай. Жүре береді. Ана Сонда ол нотаға түспейтін иірімдер болып тұр ғой? енді түспейді ғой енді. Өздері де айтады нотаға жазғандар, кейде бағынбайды деді. Сол жақ. Жаңа бәрімізді біліп отырмыз да. Күйді әнде өте киелі ғой. Киелі зат. Өте сондықтан оны күйді де домбырада киелі. Қадірлеп ұстауымыз керек. Мен барған жерімде айтамын, домбыраны қалай болса солай. Мен үйдегі балаларға да домбыра ойыншық емес деп ойнатпаймын. Өзіне бір ойыншық домбыра алып бересің, бітті ойыншық қол соны ойната берсін. Негізі киелі. Сондықтан бұл күйшілік өнер жайында ол ешкімнен үйрене алмайсың, қонады. Ал өкін ақсақалымыз Сәкен Әбіштердің, жаңағы сөздерде Сәкен Әбіштердің ақсақал қарт күйші, сол кісінің әңгімесі ғой, бәрі киелі. Ол домбыраны үйретсеңіз, үйренеді ғой, бірақ ол бәрі ондай болмайды. Ол қонады адам. Қонбайды. Нәби айтып отыр жаңағы. Ана қағып алды, бір дыбыстарды қағып алды, сол ұмытпайды. Ақсақалды айтып отыр, 8 жасындағыны үйреніп оқ, әлі ұмытпай жүр. Ол қонған оған. Ол қонбаса сен күйші болмайсың. Өйткені маған қонбаса мен оны домбырамды әскерге қалып кеттім бе оны. Оны мен бұл өмір сүрмеймін, жан досым өйткені. Ал үйрену жағы енді ол мен бағана айтып кеттім, орыс жерінде өндіріс саласында өндіріс қалашықта өстік. Қалашық емес, Рудникте. Орыстар көп болды. Және домбыра дегенді көрген емес біз. Бала кезімізден домбыраны көрген жоқпыз. Домбыраны менің өзім шешемнің ағасы Кәрібай Ағатайым деген нағашым. Сол кісі керемет шертпе күйшілер болды. Бірақ ол кісілер тартқанда үндемей тартады, айтпайды. Бәрі қоспасар. Анада қоспасар, ылғи қоспасар тартады. Біз мен жаңа айтып отырмын, орыс мектебінде оқыдым орысша, жаңағы қоспасар жай бағыты, жай бағының онша түсіне қоймаймын. Бірақ мен қарап отырғанда, нағашым тартып отырғанда, мынау саусағына, 2 саусағына бірдей қарап отырамын. Енді бір әр жағымда бір ізденімпаздық бірдеңе бар ғой, айтса оны мен қайтам. Бүйтіп мынау қолмен бүйтіп езгілеп, жаңағыдай шақ саусақпен тартады ғой. Езгілеп тартып отырғанда, неше түрлі дыбыс шығарып отырған, соны аң-таң қарап отырамын. Мен де кішкентай күні малдас қылып отырып алдына отыратынмын естіп. Тыңдап отырамын. Сол мына қолына шерткенің бәрінде. Сөйтіп, сол күйді сөйтіп фонады екен. Оны мен неткенім, байқағаным, кейін менің бауырым, туған бауырым деп күй шығарып едім ғой, бауырым марқұм болып кеткен соның кіші ұлы,
мен үйге келіп домбыра тартқанда алдыма от малдас құрып отыр. Көп кішкентай өзі. Малдас құрып отыр, бүйтіп тыңдап отыр, тыңдап. Мен ойым бала кезім ойыма түсті мынаудан бірдеңе шығады. Қазір сол мен біраз күйлерім тартып жүр сол. Ал енді бізді үйреткен адам болған жоқ, біз сол даладан естігеніміз үйреніп жүрміз. Біздің жақта жаңа орыстың арасында өстім дегеннен кейін онша күйшілер болған жоқ. Ал бірақ күйшілерді іздеп, өзім іздеп тауып жүрдім. Жаңа Қарабұлақ деген елді мекенде ауылымыздан 8 шақырым жерде. Онда көп күйшілер болды. Өте шертпе күйлері шеберлер. Әшімхан деген Мұсабек Самат айтыскер ақын болды. Соған Аққыз әжеміз де сөзіре келді кейіннен. Аққыз сіздерге қараған біздің жақта кішкене қыздарға домбыраға мұң күшіріп берген домбыра. Аққыз әжеміз керемет күйші болып кетті Ахмет байдың. Алғаш іздеп барып үйренген күйшіңіз бар ма? Алғаш үйренген күйшім жоқ, өзіміз үйренмен. Жаңағы Қарабұлақтан келген Исатай Орал мектепте бірге оқыдық. Ол әуелі ақштада оқыды, соң бізге келіп қалған өмірін бізде оқып кетті. 10-шы класқа. Содан біраз күйлерді екеуміз бірге үйрендік. Ал негізі үйренген ол сендерге ең қажет нәрсені айтып кету керек қой. Бізде ол кезде бізде радио деген ғана болған. Радиода шалқар болатын тек қана. Білесіз бе ақсақал? Шалқар өмір өшпейді. Біздің шеше өзі әнші. Соны жаңа радиосы ВФ аккорд деген бір дәу радио бар, ал көтіп біз көтермейміз қазір оны. Мынандай батарея беріп. Соны бажылдатып қойып қояды. Таң атпай тұрады, ертіп тұрады. 8 баланы асырау оңай ма? 8 баланы асырау оңай емес. Таң атпай ертіп тұрады, радионы қойып қойды. Мен бер жақ бөлмеде жатып, соның бәрін тыңдап жатамын ғой мен. Радиодан көбінесе радио күйлері тыңдаудан бау тұр ояныңсың, ашуланбайсың өмірі. Балалар екіме жетір үйдеді, ондай менде жоқ. Музыка тыңдасаң тыңдап жатсың, сен жақсылап. Музыканы тыңдайсың ғой. Сол көбінесе сол радио негізі маған көп мүмкіншілік берді. Соны өсе келе жаңағы достарыммен кездесіп бірімізден үйреніп жүрдік. Радиодан тыңдап, жаңда құлақта қағып алатын болдық біраз. Соны қашын берер екен, тағы тосып отырасың, соны берген басқа жерден үйренесің. Сөйтіп үйреніп кеттік. Бірақ енді одан кейін күй табақ пайда болды. Күй табақ болған, ол күйді. Күй табақ сондай. Күй табақты онда ол кәдімгідей қайта қойып, оны кәдімгідей көзді қағысып жатып, сол үйренесің, иә. Сіздер нота білмейміз деп айтып жатсыздар. Бір армандарыңыз болмаса өкініштеріңіз бар ма осыған байланысты? Нота білгенімде, болмаса жас кезімде сондай мүмкіндік болып, консерваторияға түскенімде ондай болатын еді деген. Оны армандайсың ғой, бірақ өзіңнің жаңағы табиғатыңа, сенің өзің жағдайыңа байланысты бұл.
Ол оқуға түсіп оқи салу оңай дүние емес. Ол кезде білесіңдер, бір костюмсің бәрін қалып жетін келесі толаған біздің кезімізде. Мені сол әлгі қонайып атамызға концерт бергеннен кейін мына 40 минутқа неге берді, телевидениеға. Сол жерде түстік, соның сразу сол жерде біреулер 2 адам алып қаламыз сендерден деді. Соның кімге екен қайдан білесің, соның біреуіне сен қаласың деді маған домбыраға. Соны жарайды кетіп қалдым да кейін келмей қойдым оған. Филармонияға Алматының филармониясына. Егізем іштеме тапсырған жоқ, аламыз демеймін. Сонымен қойшы, кейін кеттік, содан кейін сол қалпыда қалдық. Енді біз 25-ке келген кезде Вайдукан кісі болып кеттік дедік те, қайтып оқуына да қарамадық, ісінемесіне қарамадық, үйленгеннен кейін үйдің шаруасымен, бала шаған шаруасымен сонымен кеттік. Бірақ домбырамызды тастағанымыз жоқ, қорықпаймыз. Керек кезінде ойнаймыз, керек кезінде. Бірақ жаңағы тартқан күйлерге қызығушылық білдіріп өзіміз. Қайсы дұрыс, қайсы бұрыс десеңіне байланысты. Судық сүнген жерінде құйлайды. Сондықтан біз жаңағы алған күйімізді алып қалдық. Алмаған толып жатыр ғой, әлі кеткеніміз жоқ іштеменің шешіне. Сондықтан оны өкінетінде, нағылатында әңгімеміз жоқ. Құдайға шүкір olsun жасадық ол. Бір әңгіме түгінгі өкіндім деудің керегі жоқ. Әлде болса, міне сендер бәленбай жылдан бері шығарып, газет, журналға, телевидениеға, радиоға жазып, мынандай келтіріп отырсыңдар. Енді бізге одан артық не керек болды, кәсібіміз болмаған. Құра амандық бөлесіп, бірімізге біріміз сеп болдық. Толық қосылып, өкініш жоқ ешқандай. Мүмкін бұл бір кейде ойлайсыздар ма, артықшыл шығар сіздердің сол нотаны айтып жатсыздар ғой, нотамен тартқанда иірімдерінің бәрінен аттап кетіп жатыр деп. Айырылып қалатын едік. Айырылып қалатын дедіңіздер. Айырылып қалатын едік шын. Шынымен де сол дәстүрлі күйді сақтап қалған сіздер шығарсыздар. Кейде соны ойлап бір жұбаныш болмаса бір... Жоқ, одан өзің домбырасын басын үйрендің ба, ол оркестрге ілескенмен өзің көкейіңде қалады. Ойнау тәсілің қалады қаншалығын. Өйткені миыңмен ойлайсың ғой. Қолыңды сол мисіз қозғай алмайсың мысалы. Сондықтан әр бүгінгі келіп отырған айтпесе біз 80-ге келіп қалдық. Жаңағындай қимылда бізге оңай емес. Бұдан жас кезімізде бұдан да мықтырақ тартатынбыз. Жаңа айтып отырсыз ғой, қазір ең мықты күй тартатын Мұрат деп саған. Болсын Саян болсын олар Жанғалида, мысалға Сәрсенғали болсын консерваторияға келіп түскенге дейін де олар күй үйреніп келген адамдар ғой. Мұраттың әкесі өзі үлкен күйші. Саянның өзі күйшілік мектептен шыққан. Жанғали болса әкесін білесіздер, Әсібен болса күйші, бәрі тұқым. Олар консерваторияға келіп үйренген адам емес. Мүмкін олардың қазір бір бетіне шығып нағыз күйшілер болып жүргені сол бұрыннан құлаққа сіңіп қалған. Консерваториядан күйші болып қалғандар, содан болу керек. Егер ондай бір ұрпақ сабақтастығы болмай, құлақпен үйреніп, қолдан үйреніп келмеген адам болса, бірден консерваториядан болмаса музыкалық мектептен үйренсе, жаңағы иірімдерді сезбейтін бе еді. Сол жігіттерді мен ойлаймын да, нағыз бұл екі жаңағы дала консерваториясы мен қала консерваториясының ортасындағы бір нағыз жалғап тұрған күйшілер. Оқу жетілдіру енді. Ана жаңағындай біреулерді оқыту керек, нотасын білу керек, анау ол жалғастыратын ары қарай жаңалық. Ал енді өзіне сіңген нәрсе, мен ойымша, өзіне сіңген нәрсені еш уақыт ұмытпайды. Енді қараңыз, сіздерде бұрынғы дәстүр бойынша іздеп келіп үйренген шәкірттеріңіз бар ма мысалға? Менің шәкіртім жоқ. Оны екер айтпайын. Бір балам ойнайды домбырада. Енді туған туыстар ойнайды, бірақ жаңағындай бұрынғы ағаларымыз, әкелеріміз ойнаған еді. Кейінгілері онша емес енді оны. Менен кішілер енді онша емес. Бұрынғы дәстүр ғой, мына іздеп барып, айлап жатып, жылдап жатып, қайта келіп, атызын суытпай жаңағы қолдан үйреніп, ол бір күйді ғана емес, жалпы сіздің болмысыңызды үйреніп деген сияқты. Ондай шәкірт болмады. Қазір ондай ғасырда ондай ой жоқ. Мына болды кезінде. Бірен сарам. Ол менің ученикім, былай айтқанда, соның баласы. Баласы ана әкесінен тыңдайды. Сосын болды. Бірақ олардың бәрібір нотаға байланып қалған. Музыкальный школа болып, нотаға байланып қалған. Бәрінікі бірдей не жоқ, саз жоқ. Мына үлкен кісінің тартқанын көріп отырсыздар ғой. Домбырада саз бар, ой бар. Миыңа құйылады. Аналарда бәрі тартып бір неме. Соны бір темп тартып бітті. Сонда бет тарс етіп жүріп.
мендіктен өндіріс деседі ғой 47 жылға. Мен анау бір жаққа сұранғанда не домбыра тартты, не дом істетеді. Айтты ондайды айтты. Сонда сөздер болды ғой. Мен сондықтан жанда мен бір берілген жерге бір жұмысқа орналасып бітті, ол жерден мен өмір шықпаймын. Мен соны сүйсіне соған кірісіп кетемін. Шәкірттер болған жоқ, ал бірақ жаңа ғана айттым, әлгі інімнің бауырымның кенже ұлы сол шәкіртім боламын деп. Ал енді ол емес, енді шәкірттерім қазір өте көп деп айтуға болады мен. Өте көп. Неден? Өйткені мен бірнеше жерде осы консерваторияға жүріп 2 рет мастер-класс беріп кеттім. Астанада мастер-класс бердім. Қарап отырсам, жас балалар, жас күйшілер бәрі келіп маған амандасады, бәрі келіп амандасады. Тәттімбеттің конкурсында күй тартты ғой балалар. Балалар тартты. Мен қарап отырсам, тура мен көкегесін мен сияқты тартып отыр, қоспысар мен сияқты тартып отыр. Мынау қайдан? Сіздің ютубтан үйрендік қой, сіздің ютубта жүрсіз ғой. Әкемен шәкірттер солай пайда болады әке. Екі ағамызда да шәкірттер бар ғой, мүмкін ол өздеріне келіп айтпаған ғой. Екі ағамда ютубтан қарап қол сізден үйренген. Бар, былай да бар. Бар ғой, айтып жатыр бәрі де сол. Бәрі де бар. Осы қазір сол теледидар неме жаңағы жел ютубтағы желдегі содан үйренеді, келеді. Телесәлдерінде бар, жаңағыдай тыңдап үйренген осы. Онысын үйренбейді. Біздің өзіміз бұндай да болған жоқ. Бұндай болса ой, бізді тіпті жақсы үйренеді, кететін еді ары қарай. Керегіне. Біздерде пластинка шыққан кезде, более-менее пластинка. Иә, пластинка шыққан. Пластинка кезде. Оған дейін әкеміз тартқаны, жаңағы келген көшілерім, кейбіреулер шала болады. Енді ана тыңдап қалған, шала келіп естігенде ойлайсың, осылай құдай беріп тұр, қазір заман рахат. Жастарға көшуге болады. Сосын мына қазақтың өнері неғұрлым көтеріледі, соғылып, еліміз жақсы болады деп ойлаймын. Неге десең, адамның ойы бәрі сол жақсылыққа жұмыс істейді. Енді мына бірін-бірі көре алмаушылық, жаңағы күнде анау басталса, оңбатты. Бір-бірімізді пәтер жасап, мен мына үлкен ағаларымды көргенге мәз болып отырмын. Мен өзімден бір сай жаста келдім, 77 жаста келдім. Үлкен ағаларын тартқанын көріп, қандай істаймын маған осы кісілер білді. Бір-біріңізді туралы естідіңіздер ма бұрын? Жоқ. Мен батыстан күні кеше келіп тұрмын. Анасы бәрі басымызды қосып отырғанымыз бірінші жеттісі. Рүстем қалжыңдап айтып отқан, Абылайдан кейін 300-дің басын қосып жатсың деп. Рүстемді бірдеңін тауып Қатты айтып бір мекен, мінез, бір әдет. Мінез, әдет деген отын қарап отырсаңыз, мінезіміз қалай? шыншылдық. Тавалық. Мынау домбырада қате кетпес, ол адамның кеудесінде ондай қате болмайды, өтірік болмайды. Өтірік тартатын күйшілер бар ғой, ол мінезінде де өтірікшіл. Мен солай бағалаймын. Мен күйшілерді тыңдап отырмын, бәрін бағалап, советті бағалап отырмын, біліп отырмын. Домбыра арқылы. Біз мына жобада біраз тақырыпқа бардық қой. Иә. Сонда репрессия кезіндегі, болмаса одан арғы дәуірдегі күйшілікті күйшілерді қарап отырсақ, олардың бір болмыс бітімдері, мінездері, күйшілердің бір адамгершіліктері осы күймен байланысты сияқты, тіпті азаматтық ұстанымдары, елдік үшін, жер үшін өр мінездері, жаңа сатылмайтындары, сіз айтып отырған. Осының өздеріңіздің болмыстарыңызға, адамгершілік болсын, тіпті махаббат болсын, адалдық болсын, болмаса өздеріңіз көрген ұстаздарыңызға алдыңғы буында осы жайлы айтып берсеңіздер, қандай еді? Бұл да бір тек қана күй үйренетін нәрсе емес қой. Күй деген адамның, біздің бір ұлттық болмысымыздың, мінезіміздің бір көрінісі сияқты. Сондай ма? Әлде біз кішкене асыра айтып отырмыз ба? Жоқ, дұрыс айтып. Жоқ, асырамыз, өте дұрыс айтып отырсыз. Мына домбыраның өзі, мына қазақтың қазақ екенін білдіреді. Сосын мына өсіп келе жатқан жастар бас істейтін болса, мен қазақпын деген болса, домбыраға өсіп өтті. Сосын ана күйдің өзі тұрған тәрбие ғой. Ана әрбір күйдің өзінің тақырыбы бар. Жаңағы Елімай деген ән болса, анау күйлер қоңырала деп, қазақтың қоңыр даласы 3 қоңырала бар. Әлкей, Тәттімбет, Түркеш, Нәпірмек. Сол қоңырала деген қазақтың даласын көз алдына келтірсең, анда жақта жүрген жылқылар, мына жақта шорып тұра тұрған сиыр, қой,
атар жатырған қой, құзықтар су қарып жатыр. Солардың бәрі көз алдына келеді. Сосын құм топырақ, дала кең дала, бұдырлы, шағырлы жерлер. Соны бәрін өзің көріп, елестетіп отыруың керек. Күй тартып отырғанда темасы өзіңнің бойынан өтіп отырады. Одан басқа күйдер шықпайды. Менің түсінігім бойынша. Менің ойымша жаңағы анасының сұрақ қойып отырғаны, бұл домбыра шындықтың бәрін айтып отырған осы домбыра ғой. Шежіре ғой, ол домбыра шежіре. Кім Ақсері Селімбек айтқанда шежіре, күй шежіре. Бұл әлгі біздің күйші азаматтарымыз болмағанда жаңағыдай қарғыс қоспасары, зар қоспасары, тәуба қоспасары деп сол кездегі ашаршылық репрессияның бәрін нетіп кеткен, әшкерлеп кеткен күйшілер ғой. Осы домбырамен келтірген, оны түсінетін адамдар болып отыр ғой, көрмейсің? Бұл домбыра кімнің Ілияс Жансүгіровтің айтқандай, домбыра сенде тіл бар ма, тіл болмаса сенде мұң бар ма дейді, мұң болмаса тіл бар ма, тіл жоқ деп айтуға бола ма, тілден артық үн бар да дейді. Домбыраға үн бітсе, одан артық күш бар ма дейді. Үн біт, домбырамен сол бәрін жеткізіп отыр ғой. Сол уақыттағы біздің ата бабамыздың көрген қайғы қасіреттің бәрін осы күймен ғана келтіріп отыр ғой. Әйтсе оларды ат тастамайды ғой, осыдан басқа күй тарт деп ат тастамайды ғой. Сол шыншылдық. Жаңа айтады, адалдық, шыншылдық, өзінің ойын жеткізе білу. Ана кейбір жерлерде бір үлкен әжелер, ағалар болады ғой. Енді кезінде болды, қазір ондай жоқ. Соңғы 5-10 жылда көрген жоқтың алдында. Күйді тартып, мағынасын айтып тартып отырғанда әжелер жылайды. Жылады. Жылайды, олай біледі, көрді ғой, жылайды. Айтқаннан бір соны жылайды. Екем, өзің де бұлайсың. Қалай сезім? Жаңағы домбырамен мысалы құстың жүнін, аттың жүрісін, түйенің бір күлін, бәрін келтіріп, бірақ соны тыңдап жете білсе, соның анаған елестетсе көзіне. Әзір көбісі түйені де білмейді, жылқын да білмейді, құсты да білмейтін заманға кеп болдық қазір. Сондықтан жаңағыны білмеген адам оның сенің не тартып отырғанын білмейді. Табиғаттан алыстап бара жатырмыз, табиғаттан алыстап кетеміз, иә, дұрыс. Құлыңлап, мына жастарға кейінгі топа-тоқ беріп, солар тыңдап, біздің қазағымыздың әлгі домбырасын жоғалтпай, кім айтып кетті ғой? Нағыз қазақ домбыра дейді, мысалы. Қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Енді соны жоғалтпай, осы ары қарай жалғастыра берсе, осындай зерттеулерің бола берсе, жаман болмайды. Ол өмірі өшпейді, ешқайда кетпейді. Адам бар жерде бәрі болады. Неше қызық болады әлі. Біз сияқты кәрі құртаңдарды ақырын жинап бар болса, алып баңдар. Қалғанын істейміз біз енді. Әлгі төріміздің көріміз жақын. Аз күнде Құдайдың берген жасына келерміз. Бірақ соңғы дейін кішкене сау алып қосыңдар. Бұндай әңгімеміз осы жаққа келе жатқан сияқты. Күйші деген бір Нағыз күйші деген. Иә, баяғыдан білсем де мен енді бала кезімнен атамды тыңдап өстім деп жатырмын ғой енді. Бірақ соңғы кезде осы ұғым мен үшін өте ұлғайып бара жатыр, тереңдеп. Мен ойлағаннан, білгеннен, тіпті айналамдағы адамдардан естігеннен, білгеннен де терең сияқты. Сіздер мына ұрпақ сабақтастығымен табиғи дала консерваториясы деп қайта-қайта айтатын болдық қой енді. Сол жақтан келе жатқан күйшілер сіздердің түсініктеріңізде жеке-жеке айтып беріңіз маған. Күйші деген кім өзі? Күйші деген, күйші екі, домбырасы күйші деген екі. Ана орындайтын адамдар ол домбырасы. Күйші қаратын адамдар ол күйші. Өзінің жанынан шығарған. Соны күйші дейді. Ол өзінен шығарған күйді, енді басқа да күйдер тарта береді ғой енді. Бірақ екеуінің айырмашылығы сол, біреусі жаңағы домбырашылар күйшінің күйін тартады, күйші өзі де шығарады, басқа күйді де шығарады, тартады. Сондықтан екіге бөлік болған сол. Күйшінің, бәрін күйші дей бермейсің. Бәрі күйші емес оның. Шынара күйші айтпаса, санаулы бұрын келе жатқан адамдардың жаңа Құрманғазыдан бастап, кімнен Тәттіметтен бастап, жаңа кімші? Қожакеден бастап мысалы. Солардың бәрінде
көп емес қой күйшілер. Соны орындап жүр қазір көбіміз. Көрінген бір күй шығарып жатқан жоқ. Шықса қазір өзінше бір 5-6 күннен астық ешкім шығарып жатқан жоқ мысалы. Күйлеріңде мағынасы жоқ. Мағынасы. Өсігінде шығып жатыр. Сондықтан бірдемеге тірелмей. Босқа күй шығара салу болмайды ол. болмайды Бірдемеге тірелмей. Соны анықтап алып, сол кезде солған арнап шығаруға болады. Ол бес албасымен күй шығардым деп қақпақ болып зыңылдата берудің керегі жоқ. Сол күйшілік деген күйшіні атам күй шығарған адам күйші дейді да жаңағы оны орындаған адам домбырашы. бұл күйші деген күй ол елдің мұң мұқтажын өзінің өзінің көрген қасіретін бәрін осы домбыраға келтірсе нағыз күйші солар болады. Бұл халық үшін ол күйші деген қазір өздерің байқап отырсыңдар ғой. Шын күйшілерді халық бағалайды, күйшілерді өздері көріп отыр бәрі де. Бәрін күйші деп айта бермейді. Енді елдің арасында жүрген күйшілер бәріміз де білеміз ғой. Мысалы Секен Тұрысбек өте керемет күйші. Секен Тұрысбектің шығарған күйлерінің бәрі де бірін асып жатыр. Ол қазіргі Шерікбек бидің дамыған сатысында ол кәдімгідей дамып келе жатыр. Ол мынау домбырын бүкіл пернесін пайдаланып Мағауин Хамзин бастап кетті ғой. Мынау ол да күйші, керемет күйші. Оның күйлері бәрі жадымызда қалды. Бәрін тартамыз оның күйлерін. Мынау домбырадағы қанша перне бар, соның бәрін теріп шығады Мағауин Хамзин. Біреудің үстінден де астынан да бәрін теріп шығарған күйлер қандай ғажап тамаша. Міне күйшілер деп соларды айтуға болады. Бір тағы сұрақ пайда болады, мысалы Рысбай Ғабдиев өзі күй шығарған кісі ма? Ой, керемет күйші. Жоқ, күйші ғой, бірақ өзінің Исполнитель жоқ. сонда оны күйші деп айтпаймыз, осындай сұрақ қояды. Енді ол кісі өзі жанынан күй шығармады, онда домбырашы болмай ма? Жоқ, енді күйші дейді, күй тартатын адамдар бәрі осында Қазақстан күйші дейді. Рысбай Ғабдиевті мен біздің ол Атырау облысы Оралдан араласып көріп нетіп мықты орындаушы. Ол кісінің қолының қалай жұмыс істегенін. Орындаушы ғой, Домбырашы. Күйші деп айтпаймыз. Не? домбырашы. Мен осы беруші. Не? Тіпті қолы автомат сияқты ғой. Жоқ, негізі ол мүмкін емес. Ол күйші. Ол тек қана жарияламаған шығар. Өйткені анандай домбыра тартып, ол күйшілермен тартып керемет. Енді айтып отырмын. Ғабдиевтер. Ана Ырсақанның үйіне барып бір қуандық. Біздер ана Оралмен Атырау екеу жақын ғой. Анда концертпен барып, содан Ырсақан алып кеттім. Үйінде бір комнатадан аттық. Сонда түнде бір уақытта оянып, ана кісі домбыра тартып отыр. Сонда мен аға не болды десеп, түсенді. Құрманғазы енді неғып жатсыңдар, ел қалай, тұрмыстарың қалай деп түнде түсіненіп, ана кісі оянып, Құрманғазыны тартып отыр. Қайран десем, еңіреп қазір түнде. Сонда ол кісілердің жүректері, милары бәрі берілген сондай. Біздер ол кісілердің қасында бір кешкі сияқтымыз. Сіз өзіңіз Құрманғазының Жәмиласын тартасыз, Жәмила бір тойды тартам. Соны тартып бересіз ба бізге? Ол күйді кімнен қалай үйрендіңіз? Мен осы Рысбай ағайдан кезінде. 78-ге келіп отырсыз. Үлкен күйшісіз. Бір жетісу өңірінің. Қалкен ағам бір Арқаның бетқұстары күйшілердің бірі. Едік ағамыз батыстың Құрманғазының Жәмиласын өзін көп ешкім тартпайды деп, Едік ағаның нұсқасын тартып жүр қазір жастар. Үшеуіңіздің үлкен орындарыңыз бар. Жаңа Қалкен аға өзің 75 жасқа толғанда өзі туған ауылында концерт берді дейді.
Жалпы жеке концерттериңиз болду му үлкен Алматы, Астана сыяктуу калада? Жоқ, болған жоқ. болған жоқ. үлкен болған жоқ. Өз елімізде, Атырауда, Оралда болды. Жеке күй таспаларыңыз да шыққан жоқ. Жоқ. Жалпы енді бұл күйшілікті осылай санауға болмай шығар. Қанша күй тартасыз? Ай, бір тарай күй тартам, бір 60-70 күй тартам. Көп білетін бар. Сіз қанша күй тартасыз? Енді солай соңжам. Едік аға, сіз қанша күй Мен тартасыз? сол 45 елден аспаймын. Мен енді хала тартатын келіп жатпен. Енді солай бар деді. Былай Бірақ бәрін білемін. Әбден өзіңізге сіңіп, сіңіп, Сіңгенін ғана аламыз ғой, біз сіңбегенін керегі жоқ. оларға халатына әлгі кына сияқты Өтірік орға баспайды. болмайды, ондайға совесть Алдауға болмайды. әр қайсыңыз әр салада жүрсіз. Сіз 47 жыл инженер болдым дедіңіз. Сіз спорт шебері болдыңыз, жаттықтырушы болдыңыз. Сіз Ең ауыл шаруашылығы бар шаруашылығымен айналысып жүрсіз, сіздерді енді бір еске алмаса, бұл жерде айтып өтпесе болмайтын шығар. Сіздер сияқты үлкен күйшілерді мына үлкен ортаға жеткізіп жүрген біздің біліп отырғанымыздың өзі. Кейбір осы күйге жан ашыр, соны жеткізіп жүрген азаматтардың арқасы. Мына Мұрат Әбуғазы болсын, бәрін зерттеп, жинап, көп кітап жазады, мақала жазады. Сіздің бір сұхбатыңызды тыңдап қалдым, Сағатбек Қалиев. Ол кісі де жазып алып, жаңа Саянда өзінің бағдарламасына шақырып, мақалаларын жазып, бәріңізді жоқтап іздеп жүретін. Осылардың енді мен өзім жақын білгендерді айтып жатырмын. Мұндай азаматтар көп. Қазірде зерттеп жүрген жастарымыз бар. Соның ішінде бір ерекше еске алғым келіп отырғаны Базаралы Нүтекеев. Жас кетіп қалды, бірақ дегенмен бәріңізді аралап, экспедицияға шығып, күйді жазып, сол кісі туралы бір ауыз естелік болса, еске алмасақ болмайды деп. Базаралыны мен 96 жылдан бастап білдім. Ол кезде консерваторияда оқып, магистратура деймін, соны бітіріп, содан кейін мына Медеубек Сағатбек білесің ғой? Журналист деп білемін. Журналист. Сол екеуі экспедицияға шығып, бізді Жетісудың күйлерін жазуға шықты. Шығып, сол кезде нотаға түсірді. Оны енді жазып алып жатыр, нотаға түсіретіміз қайдан білеміз. Сөйтіп жүрдік. Сонымен Базаралының еңбегін айтайын. Базаралы әкесі біздің ауылда тұрды. Сонда ол кезде Светкелі жанбайды, өршік бар, норммен ана аппараттың несі таусылып қалады. Батареясы. Ол күні қонады. Өнен кейін жаңағы әкесінің атына мініп қоржынға салып ап аппарат. Сөйтіп аралап жүріп жаздым жаңағы жігіттің. Міне еңбек қорлығы. Онан кейін асықпайсың ғой. Ешқандай асығыс жоқ. Ақырын баппен сөйлеп, дауыс көтермейді. Өзі күйші ол мақсат. Сөйтіп жүрді. Сонымен кейін үйленді бұл. Үйленгеннен кейін қайтыс болып кетті әйелі. Оны да апарғанға қойды. Сонан кейін өзі кейін ана Кореяға барып қайтыс болды ғой бұл. Енді соны түгел өмірін мен білемін енді, соны өзім танығаннан бері. Бізді қазір кіші әкесі де біздің ауылда тұрады. Әкпесі Бағдат. Жаңағы тылында, қырқында барып айттық, ана Базаралыны ұмытпаңдар. Ең болмаса бірдеменің атын беріңдер. Өйтіп ұмытуға болмайды. Затаевичтен кейінгі жинаған сол. Нотаны түсірген бәрін, кітабын шығарып. Деп, сонымен айтып барған сайын айтып қоямыз. Тыңдайтын құлақ болса, тыңдар, арғай тыңдамаса, біз не істейміз енді? Басқа қолдан. Мен өткенде естідім, Астанада өнер университетінде фольклор кабинетін ашып, сол Базаралының атына берді, сіз ашылуында. Жолдас қопты. Берді. Еңбегі жасаған адамдар ұмытылмайды ғой, қалады. Енді мен сіздерден күйші деген тақырыпқа қайта келгім келіп тұр. Өздеріңіз аңыз күйлерін тартасыздар, халық күйлерін айтасыздар, өз өңірлеріңіздің аға буынның күйлерін тартасыздар, дәулескер ұлы күйшілердің тарихта қалған. Және өздеріңіз жаныңыздан күй шығарасыздар. Сол күйлерді тыңдасақ. Жаңа жақында шығардым дедіңіз. Жер көркем қарқара. Соны тартып бермейсіз бе? Мына бізде қарқара деген жайлы бар. Бұрын арғы заманда жарымменке өскен үлкен жазық қой. Жайлардың ең кеңі сол Қазақстан бойынша. Сол жер көркен қарқара деген күйді. Сол арғы жотасына шығып қарасақ түгел көрініп тұр да бәрі. Жаңағы жазықтығы, оның шыққан шөбі, оның ар жағындағы қарағай, бер жағында өзендегі тал, қайыңы бәрі.
Sonra qarab oturup Jergörkemi qarqara degan kuy chiqarganmiz. Бауырым дегенки антологияда бар, жазылған бәрі. Содан кейін одан кейін 90-шы жылдары біз тоқырау болғанын білесіңдер. Жалақы берілмей, ақша болмай, көп нәрсені талданнан алады болдық, ол қиын жағдай болды. Сол кездерде тағы да бір мұң деген күй шығарғам. Ол да осы екеуі де неде қазақтың жаңа жүз күй деген кітабында екеуі де нотасымен шыққан. Сол мұңды тартпай мұң деген күй. Бұл ешқай жерде тартылған жоқ, соң кейін тартайын деп отыр. Келді ма? Солай енді оның бәрін тарта берсек күй көп, бірақ жететін шығар бүгінге. Иә. Әңгімемізде күнді де батырдық. Күнде батып қояды. Қазір қарайып кетеді енді. Иә. Көп болса дәмі де кетіп қалады, осымен тоқтайық. Көп рахмет. Сендерге рахмет. Енді баға беретін өздеріңдер, біз өзіміз мақтанмаймыз. Біз күйшімізді ерге жарияламаймыз. Жариялайтындар сендерсіңдер, баға беретін сендерсіңдер.
Onu endi bizge kelip aytkanların boyunca kelip katısıp oturumuz. Çakırganların rahmet. Jolbaryň bolsun her kaşan östüp köptüň kalaby men bäriň aman bolup jüre beriňler karaklarym. Biz sizlerдің бағаларыңызды беріп қойғанбыз. Сондықтан шақырып жатырмыз. Меніңше бүкіл ел білет, бағаларыңызды беріп қойған. Әйтпесе біз естімейтін едік, білмейтін едік, шақырмайтын едік. Сіздер өздеріңіз енді кішіпейілдік қылып, қарапайымдылық қылып жүргендеріңіз болмаса, күйші деп сіздерді шақырып отырмыз. Әңгімелеріңізді тыңдайық, жазып алайық, қолда мүмкіндік болып тұрғанда деп. Көп жасаңыздар, әлі қайда жеке концерт болсын, сонда кездесеміз. Бұйыртса. Ол концерт деген жасқа қарамайды. Ремонт жасаған, жасамағанға қарамайды. Енді жылдан жылға буымыз қатып бара жатыр ғой біздің. Еске сақтауда кішкене алыстай баштайды. Қазір айтатын сөз ұмытып қалатын уақыт келіп қалды бізге. Солай. Қалай айтып отырамын, біраздан кейін. Өздеріне сұрап отырамыз ғой. Біздің ең чамамыз осы, қарақтарым. Аманшылық болсын.